Газетте мұны бас мақала дейді. Бас мақаланың өмірдің кезекті қолбасшысы дейтінде теңеу бар. Аптагезеттің бүгінгі бас мақаласын, дұрысы бас бейне материалын журналистердің кәсіби мерекесіне арнағанды құп көрдік. Жылдың 365 күнінде тілші қауымы талай тақырыптыға ауызайды. Ал тап осы бұқаралық ақпарат құралдары яки бақтың басындағы бақ пен сорды таразылайды. Биліктің биік дәлізінде жүргендер кәсіби мереке қарсаңында журналистерді елеп ескеруді ұмытқан емес. Азын аулақ сый құрметін жасап, алғыс хат беріп, арқасынан қағып, алдарқатып қояды деуден аулақпыз әрине. Журналистикадағы аз кем жетістікті атап өтудің еш айыбы жоқ әлбетте. Осы аптада Нұр Отан партиясы Нұрсұңқар сыйлығын табыстады. Жыл сайынғы жүлденің қомақтысын арнамыздың саяси шолушысы Айбек Қобдабай иеленді. Аудандық, облыстық, республикалық ақпарат құралдарында еңбектеніп жүрген біраз әріптесіміз маңдайы жарқырап марапатқа ие болды. Әйтсе де қалам ұстаған қауымның бұған жұбанар жайы бар ма? Біздің қоғамда журналист мамандығы әлі күнге шерағам айтқан арқалағаны алтын, жегені жантақ қаранардың күйін кешіп келеді. Журналистер әлеуметтік қолдауға зәру, тіпті құқықтық қорғауды қажетсінетіні айтудай-ақ айтылды, жазылды, басылды. Төртінші билік иесіне телініп жүрген қаламдастардың қашан төрт құбыласы тең болады? Әлде тағы сол Шерхан Мұртазаға салып, бір кем дүние дейміз бе? Есболат Айдабосын әріптестер пікіріне құлақ түрді. Қай елдің баспасөзі мықты болса, сол елдің болашағы зор деген екен Міржақып Дулатов. Ал Ахмет Байтұрсынов одан да асырып айтты. Газет халықтың көзі, құлағы, хам тілі деді. Алаш арыстарының заманында қайдам. Бүгінде бұқаралық ақпарат құралдарын былайғы жұрт төртінші билік санайды. Халық пен үкімет арасындағы алтын көпірге балайды. Расымен де солай. Егер менің әріптестерім болмағанда, Астанадағы жаңалықты ауыл халқы қайдан естіп білер еді? Шалғай елді мекеннің мұң мұқтажын атқарушы билік қалай білер еді? Алайда осы бір жауапты шаруаны атқару барысында журналистер доспен қатар жауды да тауып алады. Өмірлеріне қатер төніп жатады кей кездері. Сондықтан болар, журналистиканы қауіпті мамандықтар санатына жатқызуға бейімбіз. Сөз бостандығы, шығармашылық, еркіндік, шындық. Баспасөздің басты діңгегі осы болмақ керек. Әрине шындықты айту шырық бұзу емес, бірақ көбіне көп, соны түсінбейтіндер көп. Өртеніп тұрған өзекті мәселені көтерген өткір мақала авторын жазғыратындар. Жабулы қазан жабулы күйінде қалсын деп түрлі жолмен азғыратындар. Ал оған көнбесе соңына түсіп қудалайтындар, қоңырау шалып қорқытып қол жоқпарларын жіберіп үркітіп, журналистермен тап ата жауындай алысатындар жетерлік біздің қоғамда. Ал қаламмен ғана қаруланған тілші қауымы осындайда қорғансыз. Соңғы бір мәліметтерге қарағанда, осы 10-15 жылдың ширегінде 30-40-қа жуық журналист белгілі себептермен қайтыс болған, көз жұмған, ұрланып кеткен, жаңағындай жол апатына ұшыраған, басқа да жағдайлар. Бұлардың әрқайсысы біздің журналист ретінде біздің көңілімізді алаңдататын мәселелер. Жақында ғана Абайды жауып тастау туралы министрге хат жазды біреулер. Қоқан лоққыларды ара тұра болып тұрады, бірақ абайлықтар тайсалмақ емес. Туғанына жақпаса да Абай секілді турасын айтып кесек турап жүр. Алайда ол ақын ескерткендей, ақырын жүріп анық басуды, абайлап сөйлеуді де естен шығармайды. Мен барынша объективті жаңағы ақпарат беруге тырысамын. Екі жақты, үш жақты. Мысалға бір жақты кететін болсам, бір жаққа жұмыс жасайтын болсам, біреудің сойын соғып, біреудің сөзін сөйлейтін болсам, әрине екінші тараптан қауіп болар еді. Бірақ олай емес, біз барынша бейтарап, барынша ашық, барынша жаңа бар тарапқа ортақ болғандықтан, мен ойлаймын, адамдар өздері сондай пікірлерге үйренеді. Елімізде журналистердің құқығын қорғайтын бейресми ұйымдар жоқ емес бар. Солардың дерегінше 2009 жылы елімізде екі журналист қаза тауып, төрт әріптесіміз сотталыпты. Редакция мен тілші қауымына шабуыл жасалған 15 оқиға тіркелген. Журналистті жаңағы белден басатындардан, нақақтан нақақ жала жабатындардан қорғау керек заңды тұрғыда. Әйтпесе журналистер ол бейшара халық емес, ол білімсіз халық емес, оны бір қорғау керек, оған бір демеу керек деп айта алмаймын. Тек жаңағы жолсыздықтардан, аяқ астынан кеп аяқтан шалатындардан қорғайтын заңның керегі рас, бүкіл өркениетте солай ғой. Өркениетті елдерде қайдам, ал бізде өзге емес, өзім айтам, өз жайымды деп қасым ақын құсап қапаланбасқа болмайтын секілді.
Себебі біздің қоғамда журналистер қорғалмаған, тіпті мәртебесі айқындалмаған мамандық санатында. Сондықтан басқалар жеңілдетілген несие алып, баспаналы болып жатқанда тілшілердің тауы шағылғышақ. Бірақ өзгелердің қоныс тойы туралы өзі үй алғандай шаттана, мемлекеттік тұрғын үй саясатын мақтана жазат менің әріптестерім. Жұмыс толай, себебі Қарабасының қамын халық қайта бермейді. Ақтығы шығып жатқан жерлерде, ондай жерлерде журналистің өмірін қорғайтын заң керек, өйткені журналист олардың ортасында жүреді, ақпарат таратады. Бірақ та бір тұрақты, тыныш, бейбіт Қазақстан сияқты мемлекетте ол журналистке әлеуметтік қана қолдау керек. Журналистке материалдық қана көмек керек деп ойлаймын. Бірер ай бұрын Астанада бас редактордың алғашқы құрылтайы өтті. Бақтың бағы мен сорын таразылайтын басқосуда журналистердің әлеуметтік мәселесі басты тақырып ретінде талқыланды. Бір-бір басылымды басқарып отырған азаматтар соңыра арнайы мәлімдеме қабылдап, үкіметке жөнелтті. Бұқаралық ақпарат құралдары мемлекеттік қолдау туралы жаңа заң қабылдау қажеттігін айтты. Бұл бастаманы бұрынғы әріптесіміз, қазіргі парламент депутаты Жарасбай Сүлейменов те іліп әкетті. Ол кісі журналистерді қорғау туралы заң керек деп үкімет басшысына депутаттық сауал жолдады. Бір тәуірі осындай мысық табандаған ілгерілеу сезіледі. Сірескен сеңнің қашан сетінері белгісіз болып тұр әзірге. Елімізде барлығы 2994 бұқаралық ақпарат құралы тіркелген. Олардың 257-сі электронды бұқаралық ақпарат құралы, 63 телеарна, 47 кабелді телеарна, 42 радио, 10 ақпараттық агенттік, 1863 газет, 863 журнал бар. Отандық бұқаралық ақпарат құралдарының 10%-дай ғана мемлекет меншігінде. Онда да акционерлік қоғам жауапкершілігі шектеулі серіктестік ретінде тіркелген. Яғни бюджеттен қаржыландырылғанмен өзіндік кіріс көзі бар. Сол себепті жұмыс істейтін мекемесі ұстанымы мемлекеттік болғанмен, ондағы қызметкерлердің мәртебесі жекеменшік бұқаралық ақпарат құралдарымен бірдей. Мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасын маңайлай алмайды. Осындайда олардың мәртебесін мемлекеттік қызметкерлермен теңестірілсе деген тілек ара тұра айтылып жүр. Дегенмен осы бастамаға кереғар пікір білдірушілер де баршылық. Үй алу, баспана мәселесін шешу, жер телімін алу, содан кейін отбасына бір ерекше көмектер көрсетілу деген нәрсе ол болуы керек. Бірақ бұл жаңа біз саған осындай жеңілдік жасадық, сен енді маған тәуелдісің деп бізді жаңағы бір кімнің Азнабайдың, Поштабайының деңгейіне түсірмеу керек те. Қазақстан журналистикасында дәл қазір қанша журналист еңбек етіп жүргенін әзірге ешкім санай қойған жоқ. Әйтеуір соның бәрі отандық ақпарат аламанына ат қосып, үлкенді кішілі үлес қосып жүрген ақиқат. Қазіргі баспасөз нарығы 1999 жылы қабылданған заңмен реттеліп отыр. Бұл құжатқа бүгінге дейін 8-9 мәрте өзгерістер енгізілді. Артық кемі түзетіліп, біраз сұрыптаудан өтті. Осы ретте журналистерді қорғайтын әрі қолдайтын тағы бір заң өмірге келе ме, жоқ әлде әлгі заңға тағы да толықтырулар енгізіле ме, оған уақыт төреші. Есболат Айдабосын, Ескендір Тоғысбай, Болат Жұмабай, Апта.кз.